Сонымен қазақстандықтардың әл ауқатын жақсартуға бағытталған бес әлеуметтік бастаманы тағы да бір қысқаша шолып өтсек. Мәселен, тұрғын үйге қатысты жаңа бағдарлама бойынша әр отбасының баспана алуына мүмкіндік беріледі. Бастапқы 20% жарнасын төлей отырып, 7% мөлшерлемемен 25 жыл мерзімге несие алуға болады. Осылайша көптеген азамат армандаған баспанасына қол жеткізе алады. Оңтүстік Қазақстан облысында медициналық емдеу орындары шілде айына дейін тұтастай электрондық жүйеге көшеді. Соның нәтижесінде дәрігерлер саладағы қағаз басылықтан арылды. Бүгінгі таңда облыстағы денсаулық сақтау ұйымдарының барлығына даму деп аталатын кешенді ақпараттық жүйе енгізілуде. Электрондық денсаулық төлқұжаты науқастанып қалған азаматтардың үйге дәрігер шақыртуына, қабылдауға, жазылуға және ғаламтор арқылы сос батырмасын пайдалану мүмкіндігін береді. Сондай-ақ ақпараттық жүйе арқылы үйден шықпай сырқаттану қағазы, еңбекке уақытша жарамсыздық парағы, туберкулез, наркология, психоневрология диспансерлерінен анықтама алуға болады. Ол жерде жаңағы пациент туралы бүкіл информацияны алуға болады. Оның жаңағы қандай шағымдары болды, аллергиялық аурулар болды ма, қандай ем қабылдаған, қандай операция жасаған. Сол қор уже жиналып тұр ақпараттық. Ол ақпарат жаңағы науқастың өзіне де қол жетінді. Емханада отырған дәрігері де, егер ауруханаға түсетін болса, мысалы, шұғыл түрде әртүрлі жағдайда түсу мүмкін, ессіз түскенде. Ол ақпарат жаңағы шұғыл түрде түскен дәрігерге де қол жетінді болу жоспарлануда.